Бүгін Халық радиосының туған күні. Павлодар радиосы облыстық ақпарат нарығында 1938 жылдың 18 наурыздан бастап жұмыс істейді. Бүгінде әуе толқынында хабар таратып келе жатқанына 82 жыл болды. Облыс тұрғындарының 90%-дан астамы облыстық радионы тыңдау мүмкіндігіне ие. Я, достар, бүгінгі Халық радиосының 82 жасқа толу туған күніне арналған сіздердің хаттарыңызды жолдасаңыздар болады. Әрдайым біздің Халық радиосы 105 FM толқыны қосулы болсын дегіміз келеді. Халық радиосы аймақты радио хабарларымен кеңінен қамтып отырған өңірдегі жетекші бұқаралық ақпарат құралдарының бірі. 2003 жылдың 10 қыркүйегінен бастап Павлодар облыстық радиосы тұңғыш рет FM жиілігінде хабар тарата бастады. 2015 жылдың 22 наурызынан бері Халық радиосы деп аталады. Павлодардан сөйлеп тұрмыз. Именно с этих слов. Павлодардан сөйлеп тұрмыз. Дәл осы сөздермен 82 жыл бұрын Павлодар радиосы эфирге шықты. Бұл күн барлық тыңдармандармен ұжымның мерекесі. Радионың іргетасын қалаған басшылар мен ардагер журналистердің еңбегі зор. Осы уақыт аралығында мыңдаған хабарлар тыңдармандарға жол тартты. Павлодар облысында болып барлық іс-шаралар туралы ақпарат әуе толқынында шығады. Наставниками и коллегами. Халық радиосының журналисі әрі дикторы Айдана Дүйсен. Оның радиода тілші болып жүргеніне 3 жыл болыпты. Бұл радиоға мен кастинг арқылы келдім. Кәдімгідей кастингтен іріктеліп өттім. Және де осы радиоға түскеніме өте қатты қуаныштым. Себебі радиодағы атмосфераны бұл сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Тыңдармандармен тілдесеміз, бір толқында боламыз. Оларды өзімізге тарту үшін көптеген акцияларды ұйымдастырамыз. Эфир арқылы ойындар ойнап қызықты, иә, қызықтыру барысында сондай көптеген өзімізді ойындарды ұйымдастырып, сыйлықтар сыйлап жатамыз. Шығармашылық топпен қатар эфирде микрофонның әр жағындағы техника мамандар да бар. Мәселен, Қадырбек Нысанбеков радиода жұмыс істеп жүргеніне 15 жыл болыпты. Тәжірибесі мол маман үнтаспаға жазылатын және эфирге таралатын дыбыстың сапалы шығуын қамтамасыз етеді. Сондай-ақ қажетті шулар мен музыкалық шығармаларды тиісті жерлеріне қосып, қадағалап отыратын кәсіби техникалық қызметкер. Енді радиоға 2005 жылы келдім. Келген беттен ұнады. Сол сүйіп қалдым осы немді. Жұмысымды. Сол ұнап өте жақсы. Ұнайтын нәрсесі, өйткені мұнда тыңдармандармен қарым-қатынас болады. Олардың алғысын естисің эфирде. Сұраған әндерін қойғанда, рахметтерін айтқанда жақсы бір марқайып қаласың. Бүгінде мекемеде 30-дан аса қызметкер еңбек етеді. Олардың әрқайсысы өзіне сеніп тапсырылған іске жауаппен қарайды. 2005 жылдың қараша айынан бастап облыстық радио өз жұмысын жерсерік қызмет арқылы 37 елді мекенге тарата бастады. Бүгінде Халық радиосы ақпараттық, музыкалық және ойын-сауық форматында тәулік бойы үзіліссіз жұмыс істейді. Айгерім Бозымбаева, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.